Келе жаңалықтар облыс орталығында жеке тұрғын үйдің ауласынан жасырын фитозертхана анықталды есірткі қылмысына қарсы іс қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру іс шарасы барысында сондай ақ аса ірі мүлшерде есірткі тәркіледі елу екі жастағы қала тұрғынының мекен жайын тексеру барысында қабырғалары пластик фольгамен қапталған фитозертхана ішінен жарық диодты құрылғылар мен суаруға арналған құрал саймандар табылған сонымен қатар екі жүз он төрт түп қара сора айғақ ретінде зат алынады мұнан бөлек сарай ішінен сегіз дана газет қиындысына алты дана полиэтилен пакетіне және пластикалық бөтелкеге салынған өзіне тән ерекше хош иісі бар шөп тәріздес заттар анықталған тағайындалған сараптама қорытындысына сәйкес күдіктіден үш келі тоғыз жүз сексен грамм есірткі бес келі төрт жүз жиырма алты грамм кептірілген марихуана мен төрт бүтін жүзден алпыс бес грамм гашиш тәркіленді күдіктіге қатысты қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде қазіргі уақытта күдікті қамауға алынды